Шымкентте жастарға сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғынжайларға өтінімдер қабылданады. Құжаттарды тіркеу қаңтардың 25 мен 27 аралығында жүргізіледі. 29 жасқа толмаған қала жастары Шымкент баспана кезет порталы арқылы электронды түрде өтінім бере алады. Шартқа сәйкес соңғы 2 жылда қалада тіркеуде болуы міндетті. Ел аумағында тұрғын үйге соңғы 2 жылда меншік құқығы тіркелмеген болуы керек. Ай сайынғы табысы көрсетілген мөлшерге сәйкес келуі қажет. Сонымен қатар баспаналар сатып алу құқығынсыз 5 жыл мерзімге жалға беріледі. Пәтерлер саны 300 дана. Басқа да сұрақтардың жауабын Шымкент баспана кезет порталы арқылы біле аласыздар.